Анели, сен Қара теңізді білесің бе? Білем, не болды? Мен ғой соны бояған. Сен үшін. Анели, аскорбиновая кислотаны білесің бе? Мен ғой соны оскорбить еткен. Сенің осындай детский приколдарың таусылмайды. Анели, сен «Менің атым Қожаны» білесің бе? Білем, не болды? Мен ғой соның атын Қожа деп қойған. Сен үшін. Анели, Солтүстік мұзды мұхитты білесің бе? Соны морозильникке мен салып қойдым ғой. Сен үшін. Сенен басқа маған ешқандай қыз керек емес. Буркина Фасоның астанасын білесің бе? Иә, не істедің онда мен үшін? Ештеңе, жай сұрағам ғой. Анели, хачапури по-аджарски бар емес па? Ну? Соны мен ғой сен үшін аджарить еткен, аджари куджу. Арс. Анели, сен Біріккен Ұлттар Ұйымын білесің бе? Қойшы, Арслан. Мен ғой соны біріктірген сен үшін. Анели, тұз теңізді білесің ғой? Мен ғой соны тұздаған сен үшін. Нижний Новгородты білесің бе? Мен ғой соны опустить еткен сен үшін. Анели, мен сені шығарып салайын. Керек емес. Онда сені кешке күтемін, не? Жарайды, пока. Пивная білесің бе? Білемін, егер де тағам болса. Мен ғой соны отбивать еткен сен үшін. Ешелемейді, сонда да көрмейді неге олар? Тағы сен ба? Күн батты, келді. Мен киноға баратын болдым. И өзің білесің, только мне не мешай, хорошо? Қасыңда жігіт көрсем, за себя не отвечаю бар ғой. Только попробуй. Артынан қалыспай. «Убить Билланы» білесің бе? Дағы қоймай. Мен ғой соны убивать еткен. Ешелемейді, сонда да. Болатын сияқты, сөйтіп солай. Бауырым, сен бір минутқа бола ма? Арс, не керек саған? Анели, мынауың кім? Інім, Қызылордадан келген. Не болды? Жай, сендерге охранниктер керек емес па деп сұрайын дегенбіз ғой. А так, танысқаныма қуаныштымын. Арслан. Арман. Кешір сені. Құдайдың өзі күнәһарларды кешіреді ғой. Кешірмеймін. Кешіре салшы, білесің ғой мен нервный екенімді. Нервный системаны мен ғой систематизировать еткен. Но полюбить не в силах я. По Арс, берегу безлюдному сен неге қатып қалдың? на обнаженную Маған ренжідің ба? на луну. Она красивая и Әлде саған басқа қыз ұнап қалды ма? но со своей Успокойся. красотой ты одна. Қараокыны білесің бе? Даже не узнаешь, как Сен мен ғой қараоке. тебя влюблен был я. Анели, сенің кезегің. Маған бәрі ұнайды Арсланнан басқа. 11-Б, Зарина дұрыс айтады, отырыңдар, болды. Иә, Анели да дұрыс айтады. Подкаблучник. Қыздар, жігіттер, не істейміз енді? Может, киноға барамыз? Е, Анели, ана сыпыртқыны алсай, болашақ келінсің ғой. Кетші, бар. Сен Алла Пугачеваны білесің бе? Білмеймін. Әнші ғой сондай. Мен ғой соны пугать еткен сен үшін. Иә, енді менімен бірге женский туалетке кірмейтін шығарсың. Жаным. Жаным. Ты че, совсем? Кешір. Жаным десем, қарамайсың ғой енді. Енді сол үшін шаштан тарту керек па, не? Сен кіммен переписываться етіп жатсың? Бір жігітпен. О, Арслан. Арс, Арс, не істеп жатсың? Бер, Арслан. Братан, енді мына нөмерге жазба, түсіндің бе? Кеш, бер. Кешірші, бұл менің Арс деген албасты однокласснигім.